Оңтүстік Қазақстан облысының аудандарында да бейнебақылау камералары орнатылуда. Соның ішінде Кентау қаласы да бар. 90 мыңға жуық тұрғыны бар кіші қалаға жедел басқару орталығы іске қосылғалы оңды нәтиже беруде. Қазір жаңағы темекі заңсыз орнында шегіп тұрған азаматтарға шара көріңіздер, қалай сөздер, әкімшілік шара көріңіздер. Жаңағы темекі шегіп тұрған заңсыз жерде темекі шегіп тұрған азаматтарға шара көріңіздер, әкімшілік шара, қалай сөздер. Кентау қалалық ішкі істер бөлімінің он айда атқарылған жұмыстарына тоқталып өтсек, атқарылған іс-шаралар барысында 38%-ға қоғамдық орындарда құқық бұзушылықтардың саны кеміген. Сонымен қатар Кентау қалалық ішкі істер бөлімі қызметкерлерімен 2014 жылдың 10 айында 3327 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Заңсыздыққа жол берген тұлғаларға 19 миллион теңге әкімшілік айыппұл салынып отыр. Бүгінгі таңда салынған айыппұлдардың 14 миллион теңгесі өндірілген. Қазіргі таңда облыс бойынша Шымкент қаласынан бөлек 10 мини-ЦОУ дейміз, жедел басқарма орталықтары ашылған. Әр аудандық ішкі істер басқарма бөлімдерінде оның ішінде біз Кентау қаласы біздің Қазақстан Республикасының моногородтардың қатарына кіреді. Кентау қаласында бұл екі айдан бері жедел басқару орталығы жұмыс істеп жатыр, оның нәтижесін беріп жатыр. Өйткені өздеріңіз білесіздер, президенттің жолдауында жылдың басында айтылған нөлдік төзімділікке шақырып отыр. Ешбір әр қылмыс кішкентай қылмыстан, бұзақылықтан басталады деген. Сондықтан көшеде темекі шегу, бұзақылық жасау және де қоқыс лақтыру, соның бәрі бойынша жол ережелерін өрескел бұзу, осының бәрі де жедел басқарма орталығы бақылап отырады. Әр осындай бұзақылық және құқық бұзушылық тіркеліп бейне таспаға жазылып, осын жасаған азаматтардың бәрі жауапкершілікке тартылып жатыр. Кентау көшелерінде орнатылған бейнебақылау камераларына жергілікті әкімшіліктен 15 миллион теңге бөлінген екен. Сақшылар осы жедел басқару орталығының көмегімен орын алып жатқан қылмыстардың алдын аламыз деп отыр. Шымкент қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері мен жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары бірлесе атқарған іс-шара барысында қала көшелерін ластаған КамАЗ жүргізушілерін анықтады. Қазіргі таңда Шымкент қаласының аумағында іс-шара өткізу барысында Шымкент қаласы депутат көшесі бойында жол-көлік автокөлік тоқтатылды. Осы жүргізушілеріне қатысты қаланы ластау болып және автокөліктер құнды тасымалы үшін тіптен жатпағаны үшін әкімшілік хаттама толтырылды.